Павлодар облысында Карасура 2022 атты жедел алдын алу операциясы басталды. 4 айға созылатын шара есірткі қылмысының алдын алуды көздейді. Республикалық жедел алдын алу операциясы маусымның 1 мен қазанның 1 аралығында өткізіледі. Есірткі заттарының заңсыз айналымына тосқауыл қою, қылмыстық топтарды анықтау операцияның басты мақсаты. Шара аясында есірткі заттары алынатын өсімдіктерді жою да көзделген. Кроме того, в указанный период. Бұған қоса шара аясында жедел қызметкерлер Шідерті және Ақжол өткізу пункттерінде қызметтік иттердің көмегімен көліктерді тексеретін болады. Тұрғындардан есірткіге қатысты өздері білетін ақпараттарды 102 пультіне хабарласуын сұраймыз. На номер доверия 39 10 38. 102 пультінен бөлек 71 82 39 10 36 немесе 39 10 38 номеріне хабарласуға да болады. Жанасыл Серікбол, Ертіс Ақпарат.